Республикалық референдумда ел бойынша 10323 дауыс беру учаскесі жұмыс істеп тұр. Референдум бүгін таңғы сағат 7:00-ден кешкі 20:00-ге дейін өтеді. Ел азаматтары өздері тіркелген учаскеге барып дауыс беруіне болады. Елімізде дауыс беру құқына ие 12 244 683 адам бар. Ал Қазақстан аумағынан тыс 59 елде 74 референдум учаскесі құрылған. Онда учаскелік комиссиялар заңға сәйкес жұмыс істейді.